Эйр Астанаға 876 миллион тенге айыппұл салынды. Алматы қаласының әкімшілік істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты жанармай үшін жолаушылардан негізсіз үстеме өндіріп алған әуе компаниясын осындай әкімшілік жауапкершілікке тартып отыр. Эйр Астанаға қатысты тексерісті бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі мен прокуратура бірлесіп жүргізген. Оның қорытындысы бойынша әуе билеттерін ұшу күні немесе таяу күндерде сатып алған кезде аталған компания жолаушылардың барлық санатынан 3500-ден 6500 теңгеге дейін мөлшерде жанармай алымын негізсіз алып отырғаны анықталған. Алайда заңсыздықтардың қалаларда болғаны әзірше айтылмады. Ендігіде Эйр Астана мен агенттік арасында ішкі бағыттардағы бағаны тежеуге негізделген келісім жасалған. Бұл құжаттың аясында бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Біріншіден 2023 жылдың 6 желтоқсаннан бастап жанармайға қосымша ақы қолдануды алып тастау. Екінші шара келесі жылдың соңына дейін, яғни 31 желтоқсанға дейін, ішкі бағыттар бойынша авиатасымалдау қызметтерінің бағасын көтеруді шектеу. Эйр Астананың сататын билеттерінің жалпы саны жалпы санынан 70%-дан төмен болмау керек.